Ассалаумағалейкум канал көрермендері. Әуелі айта кетейін, біздің каналға тіркеле кетіңіздер, лайктарыңызды аямаңыздар, пайдалы ақпараттар молынан болады. Төрт түлік малға қатысты ауыл шаруашылық мақсатындағы кәсіптеріне өзіміздің жасап жатқандарымыздың барлығын айтып отырамыз. Мына біз алдыңғы видеоларда көрсеткендей шылаушын тастаған жеріміз. Мынау бізде қазір алма деген өте көп, бетінде барлығы шіріп жатыр. Шірінді жапырақ, шөп, және де сонымен қатар мынау ешкінің көңі, солар бар. Енді қазір бізде уже барлығын почти астыңғы жақтарда биогумус қылып тастады қазір шылаушындарымыз. Енді біз мынандай қылып свежий тағы да ешкінің көңінен тағы да тастап жатырмыз қазір бетіне. Мына қарасаңыздар, яғни свежий көң тастадық. Аллах нәсіп қылса, шылаушындарымыздың барлығы енді көтеріледі. Қайтадан қазір бізде енді барлығы ту үстінде, көптеген кокондар тастап, ұрықтар тастап жатыр қазіргі уақытта. Сонымен осындай қылып биогумус қылып тастап жатыр. Мына көріп тұрсаңыздар, қап-қара қылып биогумус қылып тастап жатыр. Мынаның бәрі биогумусқа айналып кеткен. Енді солардың бетіне азық тастадық. Енді осы азыққа шыққан соң сіздерге сатылымға тағы да шығаратын боламыз. Алатын адамдар болса, қызыққандар болса хабарласыңыздар. Бізде сатылымда биогумус та бар, шылаушындар да бар. Бұл біздің тек қана қаладағы жеріміз, ауылда бұдан да үлкен жеріміз де бар. Сіздерге кез келген көлемде шылаушын тауып беру мүмкіндігіміз бар. Мына осылайынан барлығына жаңа азық тастадық. Мына жақтар бар, мынаның ар жағында да бар, талдың көлеңкесінде. Құдай қаласа, жаңа азыққа бір 10 шақты күнде өтсе, бір апта 10 күнде сатылымға осы жерде шығарамыз.